облыста арзан еңбек күші ретінде жұмысқа шегілгендерді анықтау мақсатында заңсыз келуші 2018 жедел үш іс шарасының екінші кезеңі өткізілді екі күннің ішінде 991-ге жуық заң бұзған шетел азаматының жамбыл жерінде жайбарақат жүргендігі анықталды сондай ақ ортақ ережені елемей оларды шегірі асырғандар да әкімшілік жауапкершіліктен жалтыр алмады жалпы жыл басынан бері өңірде 3955 мың азамат көшіғын ережелерін бұзған үшін жауап жауапкершілікке тартылса оның 1176-сы шара барысында жауапты мамандар заңсыз келімсектердің уақытша тұру орындары құрылыс нысандарын тексерді мұнан өзге де елде келгендер уақытлы тіркеуге де тұрмайтындығы белгілі болды іс шараға күн сайын ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлерімен бірге ішкістер органдарындағы жеке құрамның жүзден аса қызметкері тартылуда тәртіп сақшылары күшейтілген режимде жұмыс істейді екі күндік жедел алдын алу іс шарасының нәтижесі бойынша қазақстан республикасы көші заңнамасын бұзған 991 шетел азаматтары анықталып әкімшілік жауапкершілікке тартылды оның үш жүз жетісі тмд елдерінің азамат ...тары. мигранттардың дені өзбекстаннан келгендер тиісінше енді олар сот шешімімен бір тәулікке дейін әкімшілік қамауға алынды шетелден жұмыс күшін тарту ережесін бұзғаны үшін қазақстан республикасының 37 жеті азаматы да әкімшілік жауапкершіліктен жалтыр алмады ал ешбір құжатсыз шекара асқандар саны екеу сот шешімін орындамаған 12 азамат анықталды заңнаманы бұзғаны үшін 14 қылмыстықыз қозғалды подразделениями э, миграционной службы биылғы жылдың тоғыз ай қорытындысы бойынша жамбыл облыс аумағында 3955 мың заңнамасын бұзған дерек анықталып отыр өткен жылы 805 азамат қазақстан республикасынан аластатылса биыл олардың саны 1106. сондай ақ көші заңнамасын бұзған азаматтарға 12 миллион теңге көлемінде әкімшілік айыппұлдар салынған